Ассалаумағалейкум, құрметті оқушылар. Бүгін біз сіздермен бірге математикалық сауаттылық талдайтын боламыз. 30-05 деген нұсқан. Бұл байқау сынақтары соңғы осы ақпан айында түскен байқау сынақтары нұсқаларының. Ал онда кеттік, бастайық. Бірінші сұрақ. Үсен атаның 6 ұлы бар, олардың әрқайсының 6 ұлы бар. Ал Үсен атаның әрбір немересінің 2 қызы бар. Атаның неше шөбере қызы бар? Шөбересін сұрағандықтан 6, 6, 2-ні көбейтіп шығамыз бір-біріне. Сонда бізде 72 шығады. Келесі сұрақ. Жақтары бірден 6-ға дейін нөмірленген 2 ойын кубы лақтырылды. Сонда 2 ойын кубтарының пайда болған жақтарындағы цифрлар қосындысы 11 болуының ықтималдылығы қандай екенін көрсетіңіз. Бізде 2 ойын кубигі бар. Бір ойын кубигі, сосын да екінші ойын кубигі. Екеуінде өзінің нөмерлері бар. Мына 1 нүкте болады, мына жерде 2 нүкте, мына жерде 3 нүкте. Артында 4 үйлігі бар, 5 үйлігі және 6, 6 нүктеге дейін міне нөмірленген болады. Мына жерде де солай. Осы екі ойын тасын тастаған кезде бізге барлық мүмкін болған варианттар саны неше деген сұрақ туындайды бірінші. Бірінші сізге мына 1 мен 6 түсу мүмкін. Немесе 1 мен 5 түсу мүмкін. Немесе 1 мен 4 түсу мүмкін. Осылай түсе береді. Мына бірінші тас 1 түседі, екінші тас 6. Немесе бірінші тас 1, екінші тас 5. Солай 1 немесе 3, 1 мен 3, 1 мен 2, 1 мен 1. Мына бірінші тас 1 болған жағдайда бізде 6 түрлі вариант шықты. Жұптар 6 түрлі жұп. Енді мынау біріншісі 2 түскен жағдайда тағы 6 түрлі бар. Сөйтіп 6-ға дейін 6 түрлі варианттан 36 түрлі вариант бар бізде. 36 түрлі тастар түсу мүмкіндігі бар. Олардың ішінде қосындысы 11 болатын сандар ол 5 пен 6. 4 пен 7-ді де қосса 11 болады, бірақ бізде 7 деген цифр жоқ ойын тасында. Сонда мына тастан 5 түсу мүмкін, мына тастан 6. Немесе керісінше мына тастан 6, мына тастан 5 түсу мүмкін. Сонда бізде 2 түрлі вариант бар. Барлық мүмкін болған тастардың түсу варианты ол 36, ал бізге қажеті олардың ішінде 2. Сондықтан мына 2 қысқарады. 18-ден 1 балл түсу кезі. Бұл варианты тура келеді. Келесі сұрақ. Бізге а үлкен, б үлкен бар натурал сандар берілген және а, б, а азайту, б, а қосу, б сандары жай сан екені белгілі. Олай болса мына сумманы табыңыз деген. Үлкен бұдан, б үлкен бірден. Ең кіші жайсан ол 2 болсын, бізде б 2 деген сан болсын. Ал а деген бұдан кейінгі үлкен жайсан 3 болсын. Міне 3, 2 жайсан болды. Олардың айырмасы да жайсан болу керек. Біз қазір 3 пен 2-ні азайтатын болса ол 1 деген сан шығады, ол жайсан емес. Демек бізде а-ның орнына басқа бір санды беріп керек. Келесі жайсан ол 5. 5, 2 жайсан болды міне. А, Б. А азайту Б де жайсан деген. 5 пен 2-ні азайтсақ 3 деген жайсан шығады. А қосындысы тағы да жайсан болу керек дейді. 2-ні қоссақ 7 деген жайсан шығады. Демек А мен Б-ның орнына бізде 5 пен 2 тұр деп тұр екен. Мынаны қарайтын болсақ, шашаны ашып жіберетін болсақ ештеңе өзгермейді. Сондықтан мына балар бір-бірінен азайтылып кетеді. Ал мына 3 алар қатарынан қоссақ бізде 3 А шығады. Сосын бір жалғыз Б қалып кетті. Мынау А тең 5 деген мына жерге алып барып қоямыз. 3 көбейту 5 болады. Қосылған 2. Б-ның орнына 2-ні қойдым. Сонда жауап 17 шығады. 17 деген бізде жайсан. 5-ке бөлмейді, 3-ке бөлмейді, 7-ге де бөлмейді. Жұпта емес. Бізде ол жайсан болды. Келесі сұрақ, 4-ші сұрақ. Логикалық амал мына түрде анықталған болса өрнек мәнін есептеңіз. А және Б-ларының орнына 3 пен 4-ті қойып шығамыз мына жерге.
5 көбейту 3 қосылған 2 көбейту 4 2 15 18 2-ін қосымсыз 23 12 көбейтсек 46 С варианты тура келеді екен. Келесі сұрақ. Аулада қаздар мен қояндардың бастарының саны 24, ал аяқтарының саны 66. Аулада неше қаз, неше қоян бар? Мұны шығарудың екі түрлі жолы бар. Сіз вариантпен шығара аласыз, немесе өзінің теңдеу құруы жолымен. Қояндар мен қаздар. Қояндар X болсын, қаздар Y болсын. Қояндар мен қаздардың бастарының саны, яғни өздерінің саны 24. Ал аяқтарының қосындысы, яғни мына қоянда 4 аяқ болғандықтан 4x, қазда 2 аяқ болғандықтан 2y, екеуінің қосындысы 66. Осы жүйені шығару керек болады. Мынаған 2-ден береміз. Сонда екінші айнымалы y-тің алдына, айнымалының алдына саны келтіріп жатырмын. Сонда 2x, 2y, 48 пайда болады. 2x 2y 48. Астында мына 4x 2y 66 деген мындай жаңа жүйе пайда болды. 4x-тен 2x-ті азайтамыз, ол 2x. 2y-тен 2y азайтылып 0 болып кетеді. 66-тан 48 алатын болсақ 18 болады. x-тен 9. Демек x ол қояндар деп алдым. X 9 қоян болу керек. Мына да вариантта тұр. Y-ді табу үшін мына 9-ны жерге алып барып қоясыз. 9-ға нешені қоссаңыз 24 болады. 9-ға 15 қоссаңыз. Келесі сұрақ. Жаңа логикалық амал келесі түрде анықталған. Олай болса 9 және 6 қойып сол өрнекті мәнін табыңыз дейді. Мына жерге 9-ды қоямын, мына жерге бұның орнына 6-ны қоямын. Сонда не шығады? 27 көбейтіп кетті. Азайту 6-ға 2-ні көбейтсек 12. 2-ін азайтатын болсақ 15, ол сыртына 5-пен көбейтіледі. Сонымен 75 шығады. Келесі сұрақ. Қызыл, жасыл, көк, сары түсті 123 шар бар. Қызылдан басқа шарлардың саны 94. Бізде қызыл, жасыл, көк, сары 4 түрлі түс бар. Қызылдан басқа десе, демек жасыл қосылған, көк және сары. Осылардың бәрін қоссақ 0-дан басқа шарлардың саны 94 дедік, міне. Жасыл, көк, сары ол 94. Демек 94-ке нешені қоссақ 123 болады. Оның барлығы қосындысы 23 деп тұр бізде. Мына бәрінің қосындысы 23 болып тұр. А бізде мына үшеуі беріп тұр. Қызыл жетпей жатыр. Сол қызылды мына 94-ке қосқан кезде ол 23 шығады. Демек қызылдар 29, 23-тен 94-ті алатын болсақ 29 бізде қызыл бар екен. Жасылдан басқа шарлар 81 дейді. Демек мына жерде жасыл ол неше, соны қосқан кезде 81-ге 123 шығу керек. Жасыл және басқа шарлар деп отыр. Оның қосындысы 123 шығу керек. Ал жасылдан басқалар ол 81. 23-тен 81-ді азайтамыз. Сонда жасылдар 42 шар шығады. Көктен басқа шарлар 89 дейді. Демек 89-ға нешені қоссаңыз 123 болады. Яғни көктердің саны сонда 34 шығады. Яғни 81-ге 34 қосатын болсақ 89-ға 34-ті қосатын болсақ 123 шығып тұр бізде.
Ал енді саралар қанша дейді? Сары нешеу? Бәрін қосқан кезде 23 деп бізде шартында айтылған. Демек мына бізде жасыл, қызыл, көкті қосайық. Және жетпей жатқан санымыз ол бізде сары болады 23-ке. Мыналарды қосатын болсақ 9-ға 2 11, 4-ті қоссақ 15, 1 ойда 2-ге 4 6, мына мен 9 ойда мен 10 болады. 23 болу үшін 23'ten 105'ті азайтамыз. Сонда 18 деген сан шығады. Сарылардың саны 18. Келесі сұрақ. Толқын және оның ата-анасы бәрі бір күнде, бірінші қаңтар күн туылған. 2015 жылдың қаңтарында Толқын анасынан 6 есе кіші болды. 2016 жылдың қаңтарында 6 есе әкесінен кіші болды. Бізде 2 жыл бар. 2015 жыл және 2016 жыл. Толқынның жасы ол кезде тай еді. Анасының жасы ай еді, әкесінің жасы әй еді. Бір жыл өтті, сонда ара бәріне бір жастан қосылады. Толқын жасы ол кезде тай қосу бірге толады. Яғни 2015-те салыстырған кезде оған бір жас қосылып жатыр. Анасына да бір жас қосылады. Сосын әкесіне де бір жас қосылады. Бұл жылы Толқын анасынан 6 есе кіші болды. Ортаға тең қоямыз. 6 есе кіші болды толқын десек, анасын 6-ға бөлеміз, немесе кіші санға 6-ны көбейтеміз. Ал 2016 бір жыл өткеннен кейін әкесінен 6 есе кіші болды. Яғни т қосу 1 деген жас. Ә қосу 1-ден 6 есе кіші болды. Демек ә қосу 1-ді 6-ға бөлу керек, немесе мына кіші сан т қосу 1-ді 6-ға көбейту керек. Мұны жақшаны ашатын болсам, мен 6-ты деген әкесі қосу 1. 6-тының орнына мына айнымалыда берілген а-ны апарып қоям. Сонда анасы қосылған, мен 1-ді өткізем солға қарай. Сонда ана 6-дан 1 алып кетеді. 5 тең әкесі. Демек анасына 5 жас қосатын болса, ол әкесі шығады. Демек әкесі 5 жас үлкен. Келесі сұрақ. Егер топта студенттердің жасы 18 мен 22 жас аралығында болса, мына теңсіздіктің қайсысы дұрыс болады дейді. Екі түрлі жол бар. Біріншісі вариантпен шығару жолы. Вариантпен шығаруды көрсетейін. Мына екі санды алып барып қоясыз. Қойған кезде шыққан сан сыртында мына санмен тең болу керек. Мысал үшін А вариантына барып тексерсем, мына x орнына 18 қоямын. 18-ден 18 алсам менде 0 шығады. 0 2-ге тең емес. Демек бұл тура келмейді. Келесі вариант қалып барып көрем. V варианты. X орнына мен 18 қоямын. 18-ден 20-ны азайтсам ол минус 2. Модульден плюс 2 шығады. А ол 4-ге тең емес. Сыртында 4-ге. Келесі нұсқаны солай тексереміз. 18-ді қойып көретін болсам, 18-ден 18 алсам ол 0 болады. 3-ге тең емес болып шығады ол. Бізге тең болып шығу керек. Келесі D вариантын алып көрейік. 18. 18-ден 20-ны азайтсақ минус 2, ол модульден плюс 2 шығады. Модульден әрқашан оңтамалы сан шығады. А 2 мен 2 бізге тең болып шықты. Немесе 22-ні апарып тексеріп көреміз. Осы екеуін тексеру керек. 22-ден 20-ны азайтсақ 2, ол 2 мен тең болып шықты. Демек бізде D варианты тура келеткен. Е де тура келмейді. Тексеріп көрсеңіз, 18 апарсаңыз, 18-ден 22-ні азайтсаңыз минус 4, одан оңтамалы 4 шығып, мына мен теңескенімен 22-ні алып барып қоятын болсаңыз, ол 0 болып кетеді. Яғни 4-ке тура келмей қалады. Демек бізде D вариант. Келесі сұрақ. MNPQ қабырғасы, міне осындай шаршы берілген, олардың қабырғасы алтыларға тең. ортасынан қақ бөлетін түзу бар былай. Мына түзуді көріп тұрсыз. MAP және MB. Б деген андай сынық жүргізілген. Осы сынық шаршыны теңдей 3 ауданды 3-ге бөледі.
Алдымен шаршының ауданын табайық. Егер 6 6 болса, шаршының ауданы 36. Шаршыны теңдей 3-ке бөліп жатыр. Демек 36-ны теңдей 3-ке бөледі. Соны 12 12 12 деген 3 аудан пайда болады. Мына жер 12, яғни мына аудан. Мынау сынықпен қоршалған мына компастың стрелкасы сияқты мынандай тұр. Ол да 12-ге тең. Оның төбесінде MAPN мынандай қисық бұрыш, қисық фигура тұр. Ол да 12-ге тең болады. Осындай 3-ге 12 12 12 бөлді. Енді ортасы мына 12 болса, ол да ортасынан бөлінгеннен соң 12-ні де 2-ге бөлеміз. Сонда мына боялған үшбұрыш шығады. Бұның ауданы 6-ға тең, себебі 12-нің жартысы 6. Енді осы үшбұрыштың ауданын табу формуласы бойынша табанына түсірілген мына биіктікті бір-біріне көбейтіп 2-ге бөлеміз. Сонда үшбұрыштың ауданы шығады. Табан бізде AB болып тұр. Демек AB-ға оған түсірілген биіктік мына доғал болған үшін табанда бір бұрышы ол сыртынан жүріп бара жатыр. Биіктік мына шаршының жартысы ол 3-ге тең. Сөйтіп оны 2-ге бөлген кезде үшбұрыштың ауданы 6 шығу керек. Мына 2-ге қысқарады, 2 болады. 2-ге 2-ні көбейтсек AB тең 4. Демек 4-ге тең. Келесі сұрақ, цифрлар фигуралармен белгілеген болса, онда төмендегі суретке қай жауап сәйкес келеді? Алдымен басына қарайық. Бірінші, мынау бірінші сан, мынау екінші сан, мынау үшінші сан. Варианттарды көріп тұрсыз, мынау бірінші сан, екінші сан, үшінші сан, осылай тұр қатарынан. Бас жағын тексеріп көрейік. Бірінші сан мен үшінші санның бірінші цифрлары бірдей болу керек. А нұсқада бізде тура келіп тұр. 4, 4 болып тұр. Келесі 3, 4 болып тұр. Демек ол келмейді В варианты. С варианты 5, 4 болып тұр. Ол келмейді. Себебі екеуі бірдей болу керек. Бірінші және үшінші санның бас жақтары, бас сандары бірдей саны мысалы керек цифрлар. Д келіп тұр. Е келмей тұр. Енді ең арт жағын қараймыз. Артында 4 бір үш бұрыш дөңгелек тұр. Демек үшеуі де үш түрлі болу керек. Үш санның ең соңғы цифрлары. А вариантта бізде бірінші мен үшіншісінің басы бірдей болып қалды. Аяғы соңы бірдей болып қалды, ол тура келмейді. Міне тұр, 3, 5, 4, үшеуі үш түрлі. Демек Д варианты тура келеді екен. Келесі сұрақ, жәшікте 3 қызыл, 5 қара, А, 6 ақ түсті шар, яғни барлығы 14 шар жатыр. Кез келген бір шарды алғанда ақ түсті шар болу ықтималдылығын қызыл түсті шар болу ықтимал алу ықтималдылығына қатынасын табыңыз. Демек екі ықтималдылық шығады. Сол екі ықтималдылықты бір-біріне бөлу керек. Біріншісі ақ түсті болу ықтималдылығы. Бізде барлық шарлар саны ол 14. Ықтималдылық табу барлық мүмкіндікті бізге қажет мүмкіндікке бөлу. Барлық мүмкіндік шарлар біз ала аламыз. 14 шар бар. Оның ішінде ақтар саны 6. Осыны бөлу керек қызыл түсу ықтималдығына. Қызыл бізде 14. Барлығы 14, ал қызылдар саны 3. Бөлетін болса, ол көбейтуге айналдырамыз. 2-ге кетеді, 6-ны 3-ке бөлсеңіз 2 шығады. Келесі нұсқа, қатардағы сандар бір заңдылықпен белгіленген қате жазылған санды табыңыз. 3, 6, 12, 22, 48 қайсысы бір қате деп жатыр. 3, 6-ға өткен екен, демек ол 2 еселеніп өткен. 3-ті 2 көбейтсеңіз 6 болды. 6-ны 2-ге көбейтсеңіз 12 шыққан. 12-ні 2-ге көбейтсек, 22-ні 10-ны бізде 24 тұр керек екен. 24-ті 2-ге көбейтсеңіз 48 шығып тұр. Демек бізде қате жазылған ол 22 деген сан. Келесі сұрақ 14-ші. Баланың 3 еселенген қазіргі жасынан, баланың жасы қазір X болсын. Оны 3 еселегенде, оның 6 жыл бұрынғы жасын 4 еселеп шегірсек, яғни қазір X болса, ол 6 жыл бұрын X азайту 6 деген жаста болған. Осы жасын 4 еселеп екеуін шегірсек, қазіргі жасы шығады.
осы теңдеу шығару керек болады. 3x азайтуымнан ашамыз, 4x қосу 24 тең x. Мына екеуін азайтсақ, минус x ол оңға қарай өткенде қосу болып, мына x пен қосылып кетеді. 24 тең 2x, x тең 12. Дәл қазір ол 12 жаста. Келесі сұрақ. Сандар белгілі бір арифметикалық заңдылықпен берілген сұрақ белгісінің орнына сәйкес сан табамыз. Егер осындай бізде дөңгелек келетін болса, сіз әрқашан былай қарама-қарсы бағытқа қараңыз. Мысалы, мына 3 тұрса, жоқ, бұл жерде былай кетіп жатыр екен. 3-ті 2 есе арттырсақ 6, 6-ға 3-ті қоссақ 9. Мына жерде 2-ні көбейтіп жатыр, мынаған 3-ті қосып жатыр. Келесі 2-ге көбейтсек 18, 3-ті қоссақ 21. Келесі 2-ге көбейтсек 42, 21-ді. Кейін оған 3-ті қоссақ 45. Сосын оны 2-ге көбейтесіз, сонда мына жер 90 шығады. Келесі сұрақ. Ғылыми практикалық конференцияға 35 академик қатысты. Олардың 22-сі сақалды, 19-ы мұртты, 5 академиктің сақалы да мұрты да жоқ. Қанша академиктің сақалы мен мұрты бар екенін анықтаңыз. Барлық 35 академик бар. Демек, мынандай елдер дөңгелектен түсу керек болады үшін бізге. Мына жерде барлығы 35. Мынау мұрты барлар, мынау сақалы барлар деген шеңбер. Және сақалы да мұрты да жоқтар, олардың саны 5. Мына шеңберлерге қатысы жоқ, себебі сақалы да мұрты да жоқ деп тұр, олардың саны 5. Яғни нешеге 5-ті қоссаңыз ол 35 шығады. 30-ға тең. Демек, мынаның барлығы 30-ға тең. Осы қиылысқан аудан, бүкіл аудан 30-ға тең. Ал сақалдар саны ол 22. Ал мұртылар саны 19. Бізге мұрты да сақалда барлар саны нешеу деп жатыр. Яғни мына екеуін қиылысқан ауданын сұрап жатыр. Ол бізде x. X табу үшін 19-ға 22-ні қосамыз, сосын 30-ды азайтамыз. 19-ға 22-ні қоссаңыз 41. Яғни 19 қосу 22 азайту 30 болды. Бүкіл барлық сақал және мұрты, тек қана сақал да мұрты да бар адамдардың саны шығады. Екеуін қоссақ 41, одан 30-ды азайтсақ бізде 11 шығады. Келесі сұрақ. Бүгін аптаның сәрсенбі күні болса, онда бүгіннен бастап санағанда 2017 күн аптаның қай күні сәйкес келеді? 2017 күн өткеннен соң сәрсенбіден кейін аптаның қай күні келеді дейді. Апта әр 7 күн сайын қайталанып келеді. Демек, 7 күннен кейін тағы да сәрсенбі келеді. 14 күннен кейін тағы сәрсенбі, 70 күннен кейін тағы сәрсенбі. Яғни 7-ге еселеніп келе жатыр. Сондықтан біз 2017-ні 7-ге бөлеміз. Екі мың он жеті бөлеміз 7-ге. 2-ден береміз 14, 61, 8-ден береміз 26, 57, тағы да 8-ден береміз 26, қалдық, біреу қалды. Демек, 2017 күнде 288 апта және бір күн бар. 288 апта дәлме-дәл өткен кезде қайтып бізде сәрсенбі келеді. Сәрсенбіге және де тағы да бір күн қалдық қосылып жатыр. Сәрсенбіге бір күн қоссаңыз ол
сәрсенбі ол үшінші күн, оған бір күн қосаңыз төртінші күн келеді, яғни бейсенбі келеді. Келесі сұрақ. 20-ға дейінгі жай сандардың қосындысын табыңыз. 20-ға дейінгі жай сандарды жазсақ, ол 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 және 19. Жай сандар деген ол тек қана өзіне және бірге бөлінетін сандар. Қосайық енді, 3-ке 7-ні қосамыз. 13-ке 17-ні, 11-ге 19 қосып теріп шығайық. 19, 11, 30. Мына екеуін қоссақ тағы да 30, екеуін қосынса 60. 60-қа 7, 3 қосынса 10, 10 қосатын болсақ 70. 70-ке мына 7-ні қоссақ 70, 7 болады. Келесі сұрақ. Мынадай амал берілген. Амал кез келген x және y үшін орындалады. X, y тең емес 0-ге. Егер a тең емес v болса, төмендегі бөлшекпен берілген амалды анықтаңыз. Мына бөлшекті көріп тұрсыз. Яғни a мен v-ны мынаны оны көп шығу керек екен. Яғни a азайту v астында a квадрат көбейту y-ны v қойдым. Астында a v, тағы да сол нәрсе қайталанады екен. A азайту v, яғни а мен в-ны, x пен y-тердің оны қойып шығу керек болады. А квадрат көбейту б. Екеуі де бірдей, сондықтан екеуі қысқарады да бізде жауап бір шығады. Келесі сұрақ. Гүл алаңының пішіні тең қабырғалы үш бұрыш түрінде жасалынған. Демек тең қабырғалы үш бұрыш түрінде жасалынған. Қабырғасының ұзындығы 9 метр екен. Әр қабырғасы 9 метрден тең қабырға болғаннан кейін. Осы гүл алаңына 90 гүлді 10 гүлден тең бөліп отырғызу керек. 90 гүлді 10 гүлден отырғызу үшін бізде 9 бөлік пайда болу керек. Әрбір бөлікте сонда 10 гүлден пайда болады. Тең бөліп отырғызу үшін қабырғалар неше метрге тең үшбұрыштарға бөлу керек. Мына үшбұрышты сондай 9 бөлікке бөлу керек. Әрбірінің қабырғасы бір-бірімен тең болу керек. Яғни тағы да тең қабырғалы үшбұрыштар шығу керек. Егер мен мынаны ортасынан бөлетін болсам, мына үшеуін қоссам, менде тең қабырғалы үшбұрыштар пайда болады. Бірақ олардың саны 4-ке болды, маған 9 үшбұрыш керек. Демек мен қабырғасын 3-ке бөліп көремін. Әрбірінің қабырғасын 3-ке бөлемін, себебі тең қабырғалы барлығы тең қабырғалы шығу керек. Былай бір-бірімен қосып бөліп көрейін. Біріншіден шатасын қазір. Мен дұрыссызбан қазір. Былай. Сосын былай. Сосын былай. Міне енді үшбұрыштар пайда болды. Санап көрейік. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8-еу, 9. 9 үшбұрыш. Міне 9 үшбұрыш пайда болды. Олардың қабырғалары енді қаншадан деп негізі сол сұрап жатыр. Егер 9-ды 3 бөлікке бөлетін болсам, әрбірінің қабырғасы 3-тен келетін мынандай кішкентай үшбұрыштар шығады тең қабырғалы. Осы үшбұрыштың қабырғасын сұрап жатыр бізде, 3 шықты ол. Міне осы 30-05 деген нұсқаны талдап біттік. Тағы да нұсқаларды талдайтын боламыз. YouTube каналымызды бақылап жүріңіздер, қапы қалмаңыздар. Келесі жүздескенше сау болыңыз.